Нөмір 13 кітабымыз Шарль де Кастердің «Легенда Улленшпигелі». Бұл жазушы, автор Бельгия мемлекетінің жазушысы болып табылады. Яғни 1827 жылы Мюнхен қаласында дүниеге келген екен. 1879 жылы 52 жасында Бельгияның Иксель деген қаласында қайтыс болған екен. Бұл кітапты 1867 жылы 40 жасында жазған, және бұл кітап бұл Шарль де Кастердің ең ұлы әйгілі кітабы болып табылады екен. Алайда бұл кітап бұрынғы аңыз оқиғалардан құралған деседі. Улленшпигель деген Бельгия елінде сол кездегі Испания корольдігінің, яғни осы Бельгия мемлекетінің Фландрия жеріндегі қан төгістеріне, олардың инквизициясына қарсы шыққан ұлт-азаттық көтерілісті бастаған, яғни ұлт-азаттық соғысты ішінде қатысушы болған осы Улленшпигель деген кісінің өмірі туралы. Бұл енді бастапқыда бір аңыз сияқты басталады. Улленшпигель өзі бір сондай бір сайқ мазақ ретінде көрсетіледі. Жалпы Улленшпигельдің әкесінің аты Класс, анасының аты Соткин болады. Классты инквизициялық сотқа беріп, тірідей суға, отқа жаңағыдай өртеп өлтіреді. Ал Соткин анасы кейіннен осындай бір үлкен қайғылы оқиғалардан кейін ол да дүниеден өткен екен. Содан кейін сол Улленшпигельдің жүрегінде еліне деген жаңағы Франция корольдігіне қарсы өшпенділік пайда болып, кейін соларға қарсы соғысқа қатысып, өз еліне көптеген көмегін жасайды. Яғни оны кітап басталатын кезде тағы да бір дерек келтіреді. Улленшпигель дүниеге келген кезде тура сол сәтте, тура сол күні Карл V-ның Филипп деген ұлы дүниеге келеді. Кейін Улленшпигель өзінің азаматтық міндеттерін орындап жүрген кезде осы Филиппте корольдіктің басында отырып, Испания корольдігінің басында отырып, осы Бельгия, Голландия жерлерінде көптеген дарға асу, өртеу сияқты инквизиция соттарын жүзеге асырады. Соған қарсы Улленшпигель өзінің бар ынта-жігерін, күш-қайратын, өмірін сарп етеді. Улленшпигельдің досы болады, Ламме Гудзак деген сондай бір күлкілі кейіпкер. Өзін тастап кеткен Калекен Хейбрехт деген әйелін іздеумен осы Улленшпигельмен бірге жер аралап, сол Фландрия жерінен, яғни Улленшпигельдің туған қаласы Дамме деген қала келеді. Сол Даммеден шығып, екеуі Еуропаны шарлап, көптеген қызықты оқиғаларға тап болады. Кейіннен жаңағы Франция еліне, Испания еліне қарсы соғысқа атсалысып, бастан аяқ бірге болады. Улленшпигельдің бала кезден бірге өскен және кейін әйелі болған Неле деген қыз болады. Яғни сол жаңағы әкесі Класстың көршісі Катлина деген әйелдің қызы. Алайда сол Катлинаны сен жалмауыз кемпірсің деп, оны көптеген жаңағы шашын өртеп, аяғын отқа өртеп, ол әйел кейіннен есінен ауысып кетеді. Және сондай бір соттан кейін оны суға тастап, егерде судан аман есен шығатын болса, ол жалмауыз, егерде бат кететін болса, ол таза деп, ол суға батпайды. Алайда сол суық судан кейін шыққан шаруағаннан кейін 3 күннен кейін дүниеден озады. Сол анасы салған жетім Неле Улленшпигельмен бас қосып, кейін екеуі үйленеді. Жалпы бұл кітапта негізі Шарль де Кастердің, яғни күллі Бельгия елінің әйгілі кітабын бір деп есептеледі екен. Бірақ менің өз басыма бұл кітап кірген жоқ, яғни ұнаған жоқ. Бір оқылғаннан кейін қайта оқылатындай кітап болып маған көрінген жоқ. Кітаптың өзі 397 беттен тұрады. Бастапқы бөлігінде ортасына дейін басым көпшілігі аңыз, яғни сайқ мазақ ретіндегі Улленшпигельдің бір оқиғалары келтіріледі. Кейіннен соңында Улленшпигельдің жаңағы ұлтын азат ету үшін, егемендігін алу үшін соғысқа аттану, яғни кемелерменен қалаларға барып соғысу сияқты сондай бір әскери, яғни бір тарихи мағлұматтарды да келтіре отырған екен. Сонымен бұл 13-ші кітабымызды сол рейтингіміздің соңғы саптарына қоямыз да, нөмір 14-ші кітапты таңдасақ. 14-ші кітап
Ильяс Жансүгіров құлагер.